Қайырлы күн, құрметті көрермен, эфирде қыз жолда, сіздермен бірге әдеттегідей мен Әсем Көбеева. Біздің тікелей эфиріміздің нөмірі 267-667, 267-668, және біз бүгін сіздердің қоңырауларыңызды күтетін боламыз. Өйткені тақырыбымыз тікелей танымал тұлғалар жайында, сол танымал тұлғаларға табынатын, солардың табын баса да, солардың өнеріне тәнті болып, солардың өнерін қайталағысы кеп, тіпті өнер жолын қайталағысы келетін аруларымыз жайында болмақ. Біз бұл тақырыпты тектен-тек алған жоқпыз, өйткені сән туралы кезекті тақырыптардың бірі осыдан бір-екі апта бұрын қозғалған кезде студиямызға келген қонақ қыздардың бірі осы орайда маған сіздердің қолдарыңыздан келеді ғой, маған мен жақсы көретін жұлдыздармен кездесу ұйымдастырып беріңіздерші деген болатын. Әрине, ол орайда біз сөйлестік, таныстық, білістік ол арумен, не себепті ол кездесуді қалайтынын барлығын білгіміз келді. Өйткені ол меңзеп отырған танымал тұлғалардың отбасы бар, балалары бар және сүйікті жарлары бар. Осы орайда ең қызығы меніңше өнермен жеке тұлға басына қатысты махаббатты сезімді айыра алмай жататын қыздардың көп екеніне көзім жеткен сыңайлы болды. Осы орайда хабарласыңыздар, сіздердің ойларыңыз біз үшін қызықты, ал мен дәл осындай оймен алаңдап жүрген анан таныстырғым келіп отыр сіздерге, Мырзалиева Шахизада. Қош келдіңіз студиямызға. Шахизада, сіздің оқиғаңызды мен естігім келіп отыр. Қызыңыздың жасы 21-де, кәдімгідей теледидардан көрген танымал тұлғаларға еліктеп, солармен танысқысы келіп, тіпті көздеп отырады сол кездесуді. Иә, ол өте алаңдататын мәселе. Бұл өз заман талабы солай ма, жоқ әлде ағымның, өмірдің ағымы солай ма, мен түсінбеймін. Бірақ осы корей актерлеріне, әншілеріне соншалықты құмар болғандығы қызым прям сериалды шықты ма, новый сериал алып көреді, әні шықты ма, соны алып көреді. Бүкіл бос уақытын сол кореяның есімен өткізеді. Мен енді қазір корей тілін үйренуге жазылып алдым. Соған үйреніп, корей тілін үйреніп, соншалықты құмартады. Оның бәрі дұрыс емес шынымен де. Өзіміздің қазақы жігіттері, өзіміздің қазақтың балдары не деген керемет. Олардың менталитеті басқа, бізде емес қой бәрібір. Өз туған жерің, өз туған еліңе ештеңе жетпейді. Соны түсіндіріп айтамыз ғой енді. Барынша түсінеді енді ол қызымда, түсінеді деп ойлаймын. Бірақ алаңдайсың, ертең кореяға кеткісі келіп, сол жаққа жолдамамен болса да, жұмыспен болса да барып қайтсам, өз көзіммен көріп қайтсам деп соншалықты беріліп кеткендігі қатты қызығушылық алаңдатады шынында. Мүмкін барып келсе қызығушылық басылатын шығар? Мүмкін басылса тіптен жақсы ғой, басылып көріп. Неше балаңыз бар Шахизада ханым? Менің үш қызым бар. Үш қызыңыз бар, үшеуі де сондай ма әлде біреуі ғана ма? Жоқ, осы Аида ерекше. Аида ерекше. Жансая да актерларды жақсы көреді ол, бірақ енді басқа көзқараспен қарайтын сияқты. Ол Аиданың ерекше соншалықты кореяға құмартатын алаңдатады. Өте алаңдаймын, кейде кореяға кетіп қалып сол қызым сол жақта қалып кетемін бе деп уайымдаймын шынымды айтқанда. Бүгінгі күні жас 21-де, жоғары оқу орнында оқи ма әлде бітірді ма? Шет тілдерінде оқиды. Тура осы орайда енді менің ойымша 13-14 жаста әрине бұл кез келген отбасыда кездесетін, кез келген қыздың басынан өтетін жайт шығар деп ойлаймын. Бірақ 21 жаста енді 18 жаста отбасын құрады ғой көп қыздардың өзі. 21 жаста енді ақыл тоқтатып айналасындағы қыздарға, ер азаматтарға қарау керек сияқты ғой. Мүмкін сол актерлар сияқты, мүмкін сол әнші өзінің жақсы көріп отырған қазіргі корея әншісіне ұқсайтын бір жан жағында сондай жігіттерді кездестіре алмай жатқан шығар. Содан кейін бір қиялдың несімен увлекация етіп кеткен шығар. Әрине, өмірде мен талай мысалда келтіріп айтамын оған. Кореяға барып, сол жаққа келін болып қайтып кеп қыздар еліне жылап еңіреп жете алмай, балдары сол жақта қалып кетіп, тағдырлары быт-шыт болып жатқанын естіп жүрмін өзім. Көз алдымен кездестірдік, таныстырдық, все равно бірақ менікі басқаша болады дейді ғой. Менің өмірім басқаша болады, мама. Ол бір случайды айтып тұрсыз сіз деп. Еркін тәрбиемен өскен балалар ма қыздарыңыз? Енді қызым, кіші қызым кішкентай ғой, өзі ерке болып өскен. Сәл кішкентай кезінің денсаулығы онша көп, денсаулығы нашарлау болды да, көп медициналық қарауында болды. Бәрімізді алдына қойып еркелетіп өсіргенбіз негізі қызымызды. Содан кейін шығар мүмкін, соның әсері шығар. Бірақ енді сілеу ондай мен ауырғанның өзі қаламаймын негізі шынымды айтқанда. Әрине, өте дұрыс айтасыз. Осы орайда осыған дейін ақылға жеңдірсе екен дейсің ғой. Дұрыс айтасыз. Кез келген ана алаңдайтын мәселе деп ойлаймын. Осыған дейін сізбен бөлісіп, болмаса жаңағы әпкелермен бөлісіп айтқан кездер болды ма? Менің өмірімде жігіт пайда болды, маған ол ұнайды деп. Жоқ, жігітті ұнататын ұнатады екен, бірақ көп требованиесі көп қой деймін. Идеальный жігіт іздейтінге ұқсайды. Сол бір телевизордағы жігіттер бір идеальный болып көрінеді ау көзіне. Ал
барлық идеальный адам жоқ бұл өмірде. Шын менде әйтеуір оның бір кемшілігі болады, әйтеуір бір оның жетіспейтін жері болады. Бір артық жері болса, обязательно бір кемшілігі болады ол. Шахизада ханым, қызым атты кету ғой жалпы. Осы орайда сен жат жұрттықсың, келім боласың деп дайындайсыз бұл өмірде. Қанша жасынан бастап дайындадыңыз? Қыздарыма онда келін боласың деген әңгімені кейін айта бастадым, кеш айттым. Қайда мен 14-15 жасында айтқан жоқпын, мойындаймын, бірақ 16-17 жаста уже айта бастайсың. Бұл өздерде көріп жүр ғой дейсің жан жағында. Шында біздің мысалы қазір 16 жастан 15 жастан тұрмысқа шығып кетіп жатқан қыздарымыз бар. Олар қайтып семья болып жатыр екен деп онда уайымдаймын. Мысалы олар өткен өмірдің ештеңе көріп те қарқылған жоқ қой. Ертең отбасын құрып бала тәрбиелеу дегеннен ешқандай бейхабар ата аналар қайтып көнді екен деп таңғалам. Ол бір мүмкін емес сияқты, ерте күйеуге шығып мынандай заманда ол көп нәрсені оқу керек, көп нәрсені білу керек сияқты. Әлде бір ерте жас қызды келін қылып ертерек түсіріп алсам деген, міне жаңағы күйеу жігіттің әке шешесі ерте өзім тәрбиелесем өзіме сіңіп кетеді ғой деген оймен жас қызды келін қылып алады ғой деймін. Бір жағынан солай ойлаймын. Енді оған сіңіп кетсе тәуба, жақсы ғой, ол өз қызындай көріп кетсе да. Ал мүмкін көп нәрсені түсінбеске ары қарай қателік жасап жатса, одан кейін ол ажырасып жатса жас өмірі босқа кетеді ғой. Мысалы ондай да бір пікір бар ғой. Мен білмеймін, мен қыздарымның тағдыры ондай болмаса екен деймін. Мен кореяға кетіп қайтып келмей қалмаса екен. Кез келген ана солай ойлайды. Мүмкін уақыт өте ақылы кіріп, қазір де енді ақымақ деп айта алмаймын. Қызым барлық жағынан хабардар, кітап көп оқиды, көп әңгімесіне өзіме ұнайды қызымның бүкіл несі. Бірақ соншалықты кореяға құмартатыны ғана алаңдатады. Сол жақта кетіп қалам ба деп қорқамын. Әрине, өте дұрыс айтасыз. Шынында дәл осындай оқиға мен өз көзіммен көрген болатынмын. Мен сізді тектен текке қазір әңгімеге тартып отырған жоқпын, өйткені бұл шынымен алаңдайтын мәселе. Есесіне менімен жұмыс істеген бір қыз болған. Осыдан қателеспесем 8 жыл бұрын. Иә, 8 жыл бұрын болған жағдай. Әлі күнге дейін инстаграмда өткенде парақшасына кіріп көрдім, әлі күнге дейін сол кісіні жақсы көреді, әлі күнге дейін сол кісіні армандайды. Жасы 30-ға келді қазір. Мен ол оқыған міндетті түрде айтып беремін, бірақ кішкене үзілістен кейін. Міндетті түрде біздің арна қосулы болсын. Эфирде қыз жолдас әңгімемізді әрі қарай жалғастырамыз. Студиямызға келген Шахизада ханым қыз үшін біраз алаңдайтын айтып өткен болатын. Себебі алаңдауға себеп те жоқ емес сияқты. 21 жасар студент бойжеткеніміз корей фильмдерін көп көріп, тіпті соларға солармен кездесуді армандап көздеп, тіпті ең жақсы жері осы оқиғада мен үшін ұнаған ұнамды тұсы тек қана корей тілін, жалпы осы корей актерлармен кездесу үшін корей тілін меңгергені мен үшін жалғыз ғана бір жақсы жағы болып отыр осы оқиғаның. Сол себепті Шахизада ханым, осы орайда мен ойлаймын, сіздің қызыңыздың мотивация деп жатады ғой, иә, халықта көбіне көп жаңағындай бір нәрсені үйрену үшін міндетті түрде соны бастайтын бір іс керек. Бұл орайда сіздің қызыңызды үгіттеп отырған, сіздің қызыңызды тіл үйренуге итермелеп отырған нәрсе ол корей актерлері. Иә, тіл білгеннің өзі жақсы ғой, әрине, міндетті түрде. Жақсы тіл білгені, бірақ корей тілін біліп корей еліне кетем деп, корей сол жігітпен кездесем деп жатқан алаңдаймын. Мен мүмкін сол жігіт ұнап қалса, бәлкім сол жақта қалам деп қалса не істеймін мен? Әрине, қызыма жете алмай қаламын ғой. Мен сізге расында айтамын, өйткені өзіміздің де анамыз Алматының айналасында жүрсек те алаңдап отырады әрдайым. Қыздарым қасында болған қандай жақсы болады. Ал қызыңыз Кореяға кетсе, енді түн ұйқыңыз төртке бөлінетін қайтадан рас. Иә, хабарласқан көрерменіміз бар, өзіңізге сұрақ қойғысы келіп отыр екен. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз сізді тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба, есіміңіз кім болады? Арнұр. Арнұр, қуаныштымыз. Менің апайға қояр сұрағым бар. Қоя қойыңыз. Жаңа менің шетелдің мысалы Корея азаматына мүмкін қарсы шығар. Сіздің қызыңыз егер де Кореяның бір азаматына тұрмыс құрса, жай ғана адам емес, ол танымал жаңағындай өзінің ұнатқан бір актері болып қалса, оған қалай қарайсыз? Және де бір кеңес айтарым, қызыңызға уайымдамаңыз, ол деген жай ғана қызығушылық, өйткені ол корей елінің адамдары мысалы жаңағындай сериал фильмдерде өте әдемі көрініс көрсете біледі ғой. Сондықтан адамдар мысалы менің өзім корей қыздарына тек қана үшін бір барып мысалы тиара деген
деген группа бар, әншілер. Мен оларды өте қатты жақсы көрем, оның фотоларын жаңағындай әндерін сүйіп тыңдаймын. Бірақ менде қазір медиа сіздің қызыңыз сияқты кәріс тіліне курстарға қатысып оқып жатырмын, үйреніп. Менің мақсатым мысалға ойға барып, кәріс елін жай ғана көріп қайту. Сол сияқты сіздің қызыңызда тек қана қызығушылық оның ойында болды, мүмкін оның ойында түбінде қазақтың жігіттеріне бәрібір жігіт жетпейді. Қазақтың азаматтан деген ойы бар менің ойымша. Өйткені менде де сондай ой, қазақтың қыздарына жетпейді. Тек қана басқа елдер аралап кетсе, ол қызыңыздың жаңа сана сезімі кішкене ойы қабілеті көтеріліп жетілдіре бастайды екен. Мысалы менің қарындасым Қытайға барып келеді, жаңа Испанияға барып келеді. Сөйтіп оның ойына қарағанда мен мысалы кішкентай баланың сөзі сияқты сөйлеймін, ал қарындасым үлкен адамдардың сөзі сияқты сөйлеп, жаңа ойы қабілеті өседі. Сондықтан уайым деген жоқ біріншіден. Екіншіден, егер де жаңа сұрағыма жауап берсеңіз бола ма? Міндетті түрде жауап беріледі. Арнұр, рахмет хабарласқаныңызға. Сау болыңыз. Енді ол жігіттің сұрағы, кәрі сол ұнатқан өзінің кәрісіне, мысалы, өзінің соншама қол жетемей, соншалықты барсам деп армандап барып, сол жігітке жеткендемін. Сол жігіт шынменен ұнатар ма екен мен қызымды? Шынмен бар болмысымен сол қызымды қабылдай алар ма екен? Сол қызым шынмен жан дүниесімен сүйе алар ма екен? Соған көзім жетсе ғана мен рұқсат беруім мүмкін. Ал оған көзім жетсе қайтыс болып кеткен әкесі Айданың. Ол Айда ол кезде екінші қасқана оқитын тұрған. Әкесі де журналист әкесі. Жазушы. Эмоцияның адам болғаннан кейін де қыздар осындай болған шығар мүмкін. Мен ойлаймын сіздің қыздарыңызда да мынау творчествоға бір жақындық бар деп, иә, шығармашылыққа. Осы орайда сол себепті де шығар бойларынан мысалы фильмге, телехикаяға, болмаса актерлерге еліктеу, қызығушылық осыдан да туып отырған шығар деп ойлаймын. Тікелей өзінен сұрап көрейік. Таныс болыңыздар, студиямызда Аида Айнабекова, студент 21 жаста, және сол Кореяға барып келген Диляра Алиева, магистрант 23 жаста. Қош келдіңіздер студиямызға. Айда, өзіңізден әңгімен бастайық. Бағаннан бері сіз жоқта, өз жоқтың көз жоқ демекші, отырып алып әңгімені жіберіп отырмыз сіз туралы. Енді өзіңіздің келгеніңіз жақсы болды. Қазір айтып бере аласыз. Расында анаңыз рас айтып отыр ма, әлде асыра сілтеп отыр ма, не болды бұның барлығы? Шынында да анам рас айтып отыр. Уайымдайтындай бар шығар. Мен өзімнің қызым шынында да сондай болса, мен де уайымдар едім. Ол әрбір ана уайымдайды деп ойлаймын. Бірақ мен бұл қызығушылық, оларды табыну, оларды көргім келу, мен оны дұрыс деп есептеймін. Құрбыларыңыздың арасында Корей фильмдерінің актерлеріне еліктейтін, қызығатын қыздар бар ма? Жоқ, құрбыларымның арасында жоқ. Осы Диляра танысы. Диляра сіздің құрбыңыз, иә? Құрбым. Бар екен ғой енді құрбыларыңыздың арасында. Диляра, Кореяға барып келдіңіз, иә? Неше жасыңыздан бастап Корей актерлеріне қызығасыз? Негізі мектеп кезінен корей киноларының сериалдарын көріп өсіп келе жатырмын. Корей елдері сериалдары дамыған болғаннан кейін ба, барлық жағынан болсын жақсы түсіріп әдемірек көрсетеді. Отандық бағдан нелерді киноларды жаман деп жатқан жоқ, мойындау керек. Ер азаматтары көбіне қызық сөйді ғой. Есімін айтсыздерге? Менің актерім қызға ұқсамайды. Қазақтың ер азаматтары мысалы нағыз ер азаматқа лайық, мысалы мінез десе мінезі бар, түр әлпет десе түр әлпеті бар, айтқанын басқандай ғып айтады. Мысалы мен Корей ер азаматтары апырық болып қыздардан аунымай тұрғаннан кейін маған онша ұнай бермейді екен. Талғамға талас жоқ қой әрине. Талғамға талас жоқ әрине. Бірақ барлығы деуге болмайды. Олардың болмыстары сондай шығар. Беттері де таза деп мысалы айтуға болады. Беттері таза, сосын жастар дайын. Сәл бірдеңе бола қасапты, көздеріне мөлтілдеп жасағып шығады мысалы. Оны кинода көрсетеді деп ойлаймын негізі. Менің актерім қызға ұқсамайды ол. Нағыз азамат деп ойлаймын. Анам айтатын, неге кішкентай кезімізде енді теледидардан басқа интернет желісі жоқ, кешке дейін көріп отырамыз, бір көрген киноңды неге екінші рет көре бересің деп ұрсып жататын. Дұрыс айтады анаңыз. Мен айтамын, ана көресіз. Мына кісі ғой. Иә, Кореяға барамын. Енді бұдан әдемі қазақтың жігіттері көп қой.
расында өте көп. Мүмкін әлі кездеспей жүрген шығар маған. Енді сіз 23 дейсіз, осы орайда кездесуге де мүмкіндік бермей жүрген шығарсыз. Мүмкін сіз осы азаматқа ұқсататын шығарсыз Кубер азаматты. Мысалы, кез келген қыз жалпы негізі алып қарайтын болсақ, бір ер азаматқа ғашық болған кезде алғашқы махаббаты. Кейінгі ер азаматтар соған ұқсатып жатады дейді. Тіпті аяғында өзінің жолдасы, өмірлік жары, соның өзі сол бірінші махаббатына ұқсайды деп жатады. Мен оны ғаламтардан оқыған болатынмын. Ол тексерілген мәлімет емес. Осы орайда мен ойлаймын, сіз өзіңізге біраз мүмкіндік бермейді жүрген шығарсыз. Жасыңыз 23-ке келді. Мысалы, 23-те менің отбасым болған. 24 жасында менің аяғым ауыр болған. Осы орайда мен ойлаймын, сіздің қазір жасыңыз сол жасқа таяп қалған да сияқты отбасын құруға. Енді оқуымды бітіріп алайын. Мүмкін әлі кездеспей жүрген шығар. Мен тек қана Корея еліне күйеуге шығамын, кәріске деп тірелмеймін ешқандай. Әрине қазақтың жігітіне шығуға тырысамын. Корея еліне барып келіңіз. Жаңа айда айтып отыр. Мен Корея еліне барып келсем, басылатын шығар барлығы деп. Анасы да солай ойлап отыр. Корея еліне барып келдіңіз. Басылды ма махаббатыңыз? Мен магистрант болғандықтан жаңа туризм мамандығында оқимын. Сол сабаққа байланысты ғана болғаннан кейін 10 күнге ғана шектеліп барып қайттық. Мен 10 күн, мен расымды айтсам, ұшаққа кетер кезде көзіме жас алдым. Енді келер ме екем, енді келмес пе екем деген сияқты. Бірақ мен әлі де кәріс тілдерін оқып, үйреніп, әлі де барып, кездесіп, барлығында арман болады ғой. Шакизада ханым, қызыңыздың көздеп жүрген ер азаматы мен екен. Қалай өзіңізге? Ланы кинодағы өзінің рөлдерін сомдаған кезде бір сезім тал сондай, бұл актерлар сондай ғой енді. Сезімдерін сөзбен әдемі жеткізеді. Ана қызға деген махаббаты берік болады соншалықты. Сондай махаббатты іздегендіктен осындай жігітке құмартатын шығарсыңдар айтсам. Небір қазақтың жігіті бар, әлде біздің қазақтың жігіттері сүйінен қалып кетті ме? Дұрыс айтасыз, әрине алаңдайтыныңыз бар. Ал айды айтып бере қойыңызшы. Кім бұл жігіт сіз үшін? Әнші. Несімен ұнайды сізге? Әнші жігіт бар болмысымен ұнайды деп айта аламын. Мен бұл жігіт Экзо деген білес жарыстар, білмейтін жарыстар. Сол группаның ең басты бакалы. Белді мүшесі. Бар болмысымен ұнайды деп айта аламын. Өйткені мен көптеген шоуларын көрдім, көптеген әндерін көрдім, тыңдадым, естідім, интервьюларын оқыдым. Суреттерін жинайсыз, е? Суреттерін жинаймын, е. Мен үшін шында да ерекше адам болып танылады. Мен шын сеніммен, нақты сеніммен айта алмаймын. Менің ойымдағыдай жігіт шығар деп айта алмаймын. Ол мүмкін жасандылық шығар, бұл деген шоу бизнес қой, мен оны түсінемін. Мен жай ғана соны өзім көзіммен көрсем деймін, да? Көріп, сонымен таныс болып, шында да сондай адам ба білгім келеді соны. Мүмкін ондай емес те шығар, бірақ мен үшін шында да ерекше адам. Қорқпайсыз ба? Жоқ, қорқпаймын. Қорқа беретін болсаң, өмір сүрудің де қажет жоқ деп ойлаймын мен. Барлық нәрседен қорқа беретін болсаң. Енді журналист болғаннан кейін ондай жиындарда жиі болып жатамыз, көріп жатамыз. Тіпті мынау табынушы қыздар, табынушы емес, жанкүйер қыздар, е, мысалы, өнерін сүйіп тыңдайтын қыздар көбісі жаңағындай қолдарына альбом алып, ішіне суреттерін жинап келіп тұрады. Концерттерге болсын, кештерге болсын, күтіп тұрады есіктің аузында. Мен мысалы сондай қыздарды көрген кезде ойлаймын, қандай оймен келді екен, не үшін келді, неғып былай жүр, бұлардың ата-анасы қайда, неге айтпайды екен, не істеп жүрсің, не үшін өйтесің. Әндерін тыңдасаң мейлі, иә, ол өнерінен жаңағындай сүйіп бағалы, бірақ та сол кісі туралы үнемі ойлап 24 сағат. Соның білмеймін, мен үшін бұл бір қызық жайт сияқты. Мүмкін сіздің өміріңізде ер азаматтардың орын алмауында да шығар мәселе? Жоқ, мәселе онда деп ойламаймын. Мен мектеп оқыған кезде осы Диляра айтып кетті ғой, киноларын көріп. Диляра бұзды ма сізді? Көріп, иә. Жоқ, одан бұзған жоқ, соларды көріп. Шында да менің Алматыға келуіме, Алматыға келіп осында оқуға түсуіме солар себепкер болды. Шын мәнінде мен қатты солар үшін. Мен қазір сізді былай аузым соған барып тұрған сияқты. Өміріңіздің мәні сол жігіт болып тұрған сияқты. Корей тілін үйренесіз сол үшін. Сол үшін Алматыға келіп оқуға түсесіз.
Арғыры не болатын, мен сен қорқам. Мен одан жаман болып жатқан жоқпын ғой. Жаман болып жатқан жоқсыз, бұл жақсы жақтары. Арғыры да солай болса екен, лайым деп тілейм. Қазір редакторларымыз айтып жатыр, міне, сол актермен суретке түскенсіз, е? Дилерам. Жоқ, Кореяда барлық жерде ол жақсы актер болған. Иә, әр жерде суреті тұрады. Жоқ, сонымен қатар ол модель. Бірінші орында деп айтуға болады. Жақсы модель. Барлық көшелердің қай бұрышынан көрсең де осы актердің жаңағы косметика болсын, басқа костюмдер болсын, осы реклама жасайды екен. Соған жақындап үлгергенбіз. Расында мен сізге айтайын, жалпы негізі психологтардың көбі де айтып жатады енді. Біз психологтардың сөзімен сөйлейміз ғой. Өйткені өзіме ондай жауапкершілік ала алмаймын. Сол себепті осы орайда мына қазір көңіл жарастырып жүрген ер азаматың болсын, қасыңда болмаса жолдасың болсын, тұрмыс құрған бұрынғы жігіттерің туралы, болмаса бұрын саған ұнаған жігіттер туралы айтуға болмайды. Келісесіз ғой, Шакизада ханым? Енді отбасылы, әйел заты болғаннан кейін, иә, ер азаматыңызға бұрын сізге 4-ші сыныпта ұнаған жігіт жайында, болмаса студент кезіңізде ұнаған жігіт жайында айтпайсыз ғой? Рас қой, айтпадыңыз, иә? Айтуға болмайды, өйткені осы орайда енді сіздер қалай ойлайсыздар? Қазір көңіл жарастырып бір жігіт ұнап қалса, мына Корейдің жігітін көрсететін болсаңыз, мен білмеймін не болатын арты. Түсінеді. Содан да түсінбейді, мен сізге оны айтайын, түсінбейді. Өйткені бір әйел затында екі ер азамат болмайды, рас қой? Қызғану мүмкін. Мүмкін емес, міндетті түрде қызғанады. Мен айтсам бола ма? Өзін сыйлайтын ер азамат міндетті түрде қызғанады. Жоқ, қызғануын қызғанатын шығар енді, әркім әрқалай ғой, бірақ мен ойлаймын, мені түсінетін адам болса, шын мәнінде мені жақсы көретін адам болса, ол мен бар болмысыммен қабылдайды деп ойлаймын. Олай қабылдай алмайтын болса, мен түсіне алмайтын болса, мен ол адаммен кездеспесем. Олай болса, былай болсын, қараңыз. Сіздер, иә, жаңа Корея азамат елінің азаматтарын ұнатасыздар. Суреттерін жинайсыз, үйде көп. Ертең сол ер азаматпен көңіл жарастырып жүрсіз. Ол ер азамат Ресей жұлдызының біреуі, мысалы Нюша деп айтайық, соның суреттерін жабыстырып тастап барлық жерге. Қалай болды? Ұнай ма сізге, мысалы, ұнай ма? Сізді жақсы көреді, бірақ Нюшаны да жақсы көреді. Қалай? Түсінуге болатын шығар, білмедім. Мен басымнан өтпегеннен кейін, иә. Бірақ та әрдайым өзіңді қасыңдағы ер азаматтың орнына қойып көру керек. Сондай кезде ғана жақсы отбасы болмаса, жақсы қарым-қатынас орнайтыны сөзсіз. Қандай жағдай болмасын, мысалы осы студияға келген психологтардың бірі айтқан болатын. Сіздер ер азаматты түсінбеймін, болмаса ер азамат әйел затын түсінбеймін деп жатады дейді. Бірақ та қандай жағдай орын алған кезде де алдымен соның орнына өздеріңізді қойып көріңіздер. Сіздер қалай қабылдайтын едіңіздер ол нәрсені дейді. Осы орайда мен де сіздерге сол нәрсені айтамын. Егер сіз мені осылай қабылдасын, менің жалғыз мен емес, және менің сүйікті Корея азаматымен бірге мені қабылдасын ер азамат дейтін болсаңыз, сіз алдымен оны өзіңіздің орныңызға қойып көріңіз керек. Сіз оны Нюшамен қабылдай аласыз ба? Білмедім, мүмкін қабылдай алатын шығармын. Қабылдай алатын шығармын, бірақ қабылдаймын емес. Ал оған сіз жауапкершілік ілесіз. Ол мені қандай болсам, сондай бар болмысымен қабылдасын дейсіз. Міндетті түрде бұл орайда әңгімені әрі қарай да өрбітуге болады, және біз оны өрбітеміз де, бірақ кішкене үзілістен кейін. Эфирде қыз жолдас, әңгімемізді жалғастырамыз. Міндетті түрде танымал тұлғалар, егер де сіздің де түсіңізге кіріп жүретін болса, болмаса сіздер оның суретін жинайтын болсаңыздар, хабарласыңыздар, өйткені біздің бүгінгі тақырыбымыз дәл осылай аталады. Танымал тұлға ұнайтын болса, сіздің сұрағыңызға жауап табылады. Хабарласқан кезекті көрерменіз бар, және жаңа ғана әңгімеге тартқан Аида мен Диляраға сұрақ қоямын деп отыр екен. Тыңдап отырмыз сізді, саламатсыз ба? Алло, иә. Саламатсыз ба? Есіміңіз кім болады? Есімім Манас болады, Алматы қаласынан боламын өзім. Өте қуаныштымыз, Манас. Сұрақ қойсам дегенім ғой. Қоя қойыңыз. Бір жағынан Аида негізі қазір қанша дегенмен 21 жастасың. Ертең 22, 23, 24-тің арасында, осы жастың арасында. Сіз үйленесіз, үйленгеннен кейін мысалға. Осы Корея азаматын жақсы көресіз ба, армен қарай. Әлде сол неңді жақсы көру деген қасиетімізді ұмытасыз ба? Қанша дегенмен қазақтар көп болып, мысалы кейде мүмкін байқамай жүрген шығарсыз, мүмкін қасыңызда досыңыз бар шығар, сол Корея азаматынан мүмкін әлде қайда әдемі. Өте орынды сұрақ, Манас, рахмет сізге көптен көп. Аида жауап бере алады деген ойдамын.
Әрине. Ер азаматтар толғандырып отыр сізді эфирден көріп. Неге қырия азаматы? Біз сияқты әдемі қазақтың жігіттері бар ғой деп ойланып отыр жігіттер. Мен қазақтың жігіттері жаман деп айтпаймын. Неге маған да ұнайды қазақтың жігіттері? Жаман емес, жақсы әрине. Бұл менің қызығушылығым. Бірақ қырия азаматтарына жетіп отыр. Бұл менің арманым, бұл менің мақсатым. Оған жетуге тырысқаным, оны қалағаным, оны оқығаным, үйренгенім, көргенім, онда тұрған жамандық жоқ деп ойлаймын мен. Жамандық бар деп отырған жоқ, хабарласқан көрмен. Жай ғана отбасын құруға кедергі бола ма деп қорқып отыр. Мүмкін қасыңызда жүрген группаластарыңыз бар, болмаса жаңағы достарыңыз бар, сыныптастарыңыз бар, иә, көршілер бар, одан қала берді. Сол жігіттердің арасында болмаса жаңағы әлеуметтік желіде отырасыздар, сол жерде бір жігіттерді көрмей отырған шығар. Мүмкін көзін ашып көмектесіп жіберейін деп отырған шығар. Мүмкін, мен айтпаймын, сол жақсы көрген жігітімді, мен жоқ, мынаны ғана жақсы көрем, сені жақсы көре алмаймын деп айтпаймын әрине. Мен жақсы көрсем, егер шынымен де сол адамға деген сезімім болса, мен екінші орынға ысырып тастай аламын деп айта аламын. Шынымен де жақсы көрсем. Өте дұрыс айтасыз, Аида. Рахмет сізге. Диляра, өзіңізге бір жеке сұрақ қойғым келіп тұр, бола ма? Жасыңыз 23-те ғой қазір, қашан 24-ке толасыз? Басында 23-ке толдыңыз, иә? Енді осы орайда, қанша айтқанмен, енді 23 жасқа келгеннен кейін жігіттер болған шығар өмірде, иә? Микрофонды жақынырақ ұстай қойыңыз. Қанша жігітпен жүрдіңіз жалпы? Негізі көңіл жарастырған жігіттер болды ма? Әлде сіздің өміріңізде жігіттер орын алмай ма? Қанша демек қояйын, жалпы жігіттер болды ғой? Жігіт деген сөз айтып жүрген. Жақындата қойыңыз. Сөз айтып жүрген, интернет желісінде жазып жүргендер болды әрине. Көп болмаса да болды. Өте сұлуғысыз ғой, иә? Бірақ ешқайсысын серьезно дейді ғой, қабылдай алған жоқпын. Қабылдамағаннан кейін де 23-ке келген шығармын мүмкін. Қалжың ғой. Бірақ ондай Чойнсонға ұқсайтын жігітті кездестірсем деген арманда мен әлі. Тура сондай, ол актер болмаса да, модель болмаса да, соған ұқсайтын, оның енді кино болғаннан кейін ол кинода ғана солай көрсетеді ғой енді. Мінезін әр кинода әртүрлі ойнайды. Мінез қандай болу керек? Чойнсонның мінезі қандай? Чойнсон, иә, киноларымен қоса оның шын өмірдегі шоуларында, күнделікті өмірлерінде, күнде интернет желісі арқылы көріп отырамын, күнделікті не істеп отқанын. Бірақ өте жақсы деп ойлаймын. Жақсы, сондай қатты сөйлемейтін, сәл бір нәрсе болса күліп қоя салатын, артық сөйлемейтін, солай қоя салады. Кинода басқаша келтірген. Мен өзімде әлі сенбеймін, бірақ қыздар шынында, мысалы редакторларымыз бағаналы бері құлағым айтып жатыр. Хабарласып жатқан жігіттердің саны өте көп дейді. Бірақ та әңгімем жарасып жатқаннан кейін біз олардың барлығын қабылдауға мүмкіндік болмай жатыр. Және сұрақтары бір дейді барлығының. Неге қазақ жігіттері ұнамайды деген. Сол себепті мен хабарласып жатқан жігіттерге бір ғана айтатын кеңесім бар. Егер де Диляра мен Аида сіздерге ұнап отырса, міндетті түрде Чойнсонға ұқсауларыңыз керек екен. Сол Чойнсонды міндетті түрде ғаламтордан тауып көріңіздер. Олай болса, мен кезекті қонақтарымды таныстырғым келіп отыр. Өйткені сіздердің қатарларыңызды Гүлшірай Мұқаш толықтырғысы келіп отыр. Бірақ Гүлшірай Мұқашқа қазақтың жігіттері ұнайды. Дегенмен олардың отбасылары бар, болмаса олар танымал тұлғалар. Сол себепті қайтадан қол жеткізу біраз қиындық тудырып жатыр, иә? Ал сіздердің жағдайларыңызды түсіндіріп беретін бізге Сағдат Сәбитова психолог ханым. Сағдат ханым, қош келдіңіз студиямызға. Гүлшайдың әңгімесін тыңдайық, содан кейін барлығын өзіңіз қорытындылайсыз деген ойдамын. Гүлшай, алдында сән туралы тақырыпқа сіз келген кезде айтып өткен болатынсыз, иә? Жалпы маған Нұржан Төлентиев ұнайды және Арай тобындағы Медет Көжекбаев ұнайды деген болатынсыз. Сіздің сөзіңізді жерге тастаған жоқпыз. Білдей бір сағаттық тақырып етіп алып отырмыз қыз жолдасқа. Ал айта қойыңыз, несімен ұнайды, қашаннан бері ұнайды? Альбомыңызды өтіріп келіпсіз, көрсете қойыңыз. Егер біріншісін енді Нұржан Төлендиев деп қалдыңыз, Нұржан Төлендиев ағамыздан бастайық. Ол кісі Алтырыспан әзілсықақ театрының директоры әрі актер. Ол кісі маған, ол кісінің мен өнері ұнайды деп өйтіп әбестікке бармай, жоқ, өзі ұнайды деп әбестікке бармай қояйын, өйткені үй іші бар, балалы шағалы адам дегендей. Ол кісінің маған жалпы өнері ұнайды, актер ретінде шеберлігі. Ал бала шағалы болмай, үйленбей тұрған кезде өзін ұнаушы ма еді?
Ол кезде мен кішкентай болдым. Иә, өте кішкентай болдым. Ең алғаш мен ол кісіні 9-шы класта көрдім. Мен ол кезде ауылда тұратын, біздің ауылға кеп концерт қойды. Сол кезден бастап мен сахна сыртында өнер қатынап қалды. Қатынап қалды, сосын адам ретінде танысқым келді. Сахна сыртына барып танысқанда кәдімгі енді ол кезде мен кішкентай бала көрдім, кәдімгі еркелетіп енді сөйтті. Содан бастап ұнайды маған. Өнері де адам ретінде де ұнайды. Гүлшірай, сізге ол жылы шырай танытты? Иә, жылы шырай танытты. Қазірге дейін жылы шырай танып келеді, Құдайға шүкір. Араластырасыздар ма? Араласқанда енді ол кісі мені таниды, как өзінің жанкүйер ретінде, табынушысы ретінде. Кеш осы эфирға шығу бар. Табынушы деп айтпай қой, өйткені біз тек қана бір жаратушы ғана табынушы. Альбомда кімнің сүреті? Альбомда көрсетсем... Медеттің ба, әлде Нұржанның? Жоқ, Нұржан Тілендевтің. Медет ағаға оны бастап үлгермен мен әлі. Міне көрсететін болсам. Бұрыннан бергі жас кезінен бастап сүреттері, Шаншар театрында жүрген кездері. Сонымен қатар отбасы дегенде мен... Тамада ретінде де танитын боларсыздар. Әрине. Міне, Нұржан Тілінде. Жалпы әрбір қойылымын жібермей барып отырады дейді. Міндетті түрде. Иә, міндетті түрде. Шаншардан кетті ғой 2009 жылы. Қателеспесем. Содан бастап Алдараспан театрының бірде бір қойылымын жібермеймін. Мейлі ол мен көрген болайын, көрмеген болайын жібермеймін. Енді Нұржан да міндетті түрде сіздің осындай жылы шырай танытып жатқаныңызды, өнерін сүйіп көріп жатқаныңызды бағалайды, иә? Солай ғой. Бағалайды деп білемін. Бағалағанмен қоса сыйлық та сыйлайды сізге, солай? Иә. Ол енді ол сыйлықтар тостынан болған сыйлықтар. Осыдан бір 2 жыл бұрын Алдараспан театрының концертіне барғанда мен ол кісіден билет сұрамадым, бірақ енді кәдімгі осы неме қол қойғызу үшін барғанда билетін берді достарыма, жанындағы қыздарыма. Барам міндетті түрде. Сол қыздардың бәріне береді. Үнемі сахнаның артына алып кіріп тұрады. Сосын жақында соңғы концерті болды ғой 22-сі күні. Сол кезде гүл ұсынды енді ол менің тарапымнан деген ол кісіге бір сахнаның артына алып кіріп тұрғанда не туралы айтады сізге? Не туралы сөйлесесіз? Сіз не сұрайсыз одан? Жоқ, ешқандай сөйлеспеймін. Сүртке түсеміз. Сол жерде жүремін. Сұрақ қоймайсыз ба? Сұрақ қоямыз. Мысалы, қыздар мына жерде айтып жатыр. Корея азаматтарына баратын болсам, міне сүреті, иә? Корея азаматтарына жаңағы өздеріне ұнайтын корей актерлеріне баратын болсақ, сұрақ қоямыз деп отыр, иә? Солай ғой қыздар? Сөйлесеміз деп отыр, мінезін білгілер келеді. Сіз неге сұрақ қоймайсыз? Сіздің жараңыз жеңілдеу, сіздікі қазақ тілін түсінеді. Басқа тілді үйрену керек емес, иә? Қазір интернет ғаламтор желісі деген бар, мен ол кісі туралы барлығын білемін. Мүмкін қыздар ол кісіні көре, мысалы қыздардың фанаттары ол кісіні көре алмайды, ұзақ жақта. Ал мен енді қол жетімді жерде тұрғаннан кейін мен ол кісі туралы бәрін білемін, осы күнге дейін сұрап қойғанмын. Сондықтан ол кісі жайында барлық ақпараттар маған таныс. Сондықтан аса көп сұрағым болмайды. Тек сол кісімен суретке түсіп сондай. Енді айында жылына бір көреміз ғой. Сосын Медет мырза қашаннан бастап ұнай бастады? Ал Медет мырза бұл кісі маған Әзіз-Сықақ театры ретінде ұнаса, актер ретінде. Ал Медет мырза жалпы арай тобы маған әнші ретінде. Әндері. Жігіт ретінде ұнай ма? Жігіт ретінде енді көп қыздың арманы. Сымбатты жігіт. Өте сымбатты жігіт, бірақ... Сіз сымбатты арусыз. Рахмет. Бірақ енді үйтіп эфир барысын дейтпей қойым, бірақ енді жігіт ретінде де жақсы адам. Білмедім енді ол жағын. Бірақ өнерін аса көп бағалайым. Өйткені әндері... Не жаңалық болып жатыр қазір Медеттің өмірінде? Қателеспесем, соңғы кезде бір фильмге түсті Медет аға. Сол фильмде мен өзім барып көрдім кинотеатрдан. Өте сомдаған рөлі жақсы сомдаған, жақсы шыққан деп ойлаймын. Менің пікірім, субъективті пікірім. Сол соңғы жаңалығым солай деп білем. Сосын көп деген әндер ұнайды маған. Жалпы арайды. Ең қатты ұнайтын әні? Ұмытыңба сен таңдарымызды деген әндері. Сол кезде қателеспесем, клип түсірді. Клип те маған өте қатынет. Ең алғашқы туындыларының бірі болып саналады. Гүлшірай, мен бұлай түсінуімше, сіздің де сүйіктіңіз жоқ, иә? Әзірге, енді қазір бар. Басыңыз бос қой? Жоқ. А, бар ма? Иә. Түсіне ме ол? Жоқ, түсінгенде ол кісі, иә, өйткені мен... Айтпайтын шығарсыз? Айтамын, өнеріне деп айтамын. Өйткені мен шынымен де өнеріне олай бір болған адам ретінде сезімді білдіріп, өйтіп, әбестікке баратын жайым жоқ. Мысалы, сізді сүйіктіңіз киноға шақыратын болса, ал сіз Нұржан Төлендиевтің қойылымына кетіп бара жатсаңыз, не болады?
Онда жағдайда алдараспанға барамыз. Бірігіп. Онда жайттар болған. Ал ол қызықпайтын болса ондай. Ол қызғат. Қызғат, е? Сол себепті сонда ер азамат таптыңыз, е? Аллаға шүкір. Өте жақсы. Сақтат ханым, сөз кезегі өзіңізде, енді айта қойыңыз. Не деп ойлайсыз? Енді бағанадан бері қыздар бірінші сол қыздардың біреуінің анасы сөйледі. Өзінің ойын білдіріп атыр, қызым кетіп қалама, сөйтіп қалама, айырылып қаламба қызымнан жоғалып. Шахизада ханым шынымен кәдімгі. Мысалы үшін ол кісінің аналық ретіндегі ойы барлығы дұрыс. Өйткені әрбір ана өзінің қызының өмірінің дұрыс болғанын, дұрыс жартаңдай білгенін қалайды. Енді психология тұрғысынан алып қарасақ, фанат деген бар, фанатизм деген бар. Фанат деген енді мына қыздардікі жай жаңағы фанат. Фанатизм деген ол жаңағы бір діндік бір ұйымдарға кіріп кетеді, не болмаса бір политика жөнінде, саясат жөнінде бір ұйымдарға кіріп кетеді да, оның аяғы, мысалы үшін террористтер деп атамыз ғой, терроризм деп, сол міне фанат. Не болмаса мысалы үшін жаңағы бір өнер адамдарына, музыкаларға, бір композиторларға, сондайлық өнерлеріне тәнті болып жаңағы үйінің барлығын соның суреттерімен іліп түгел, не болмаса соның киген киімін киіп, соның ішкен тамағын ішіп жаңағы жатады. Фанат деген бұл ауру емес, дерт емес, фанатизм деген ауру дерт деп қарауға болады. Өйткені фанат тек қана ол кісінің өміріне, мысалы өміріне емес, жаңағы өнеріне өте қызығушылық. Мұның қандай жаманшылығы бар? Бұл өте жақсы. Сондықтан да мына қыздар айтып жатыр, жаңағы біз Кореяның сондай жігітіне болса екен деп. Бірақ бұл қыздардың арманы жоқ, мен тек қана сол Кореяның сол жігітке күйеуге шығам деген. Бұл сол жігіттің образында өзінің қасындағы ертең арқа сүйейтін, қол ұстасып мына өмірде бірге өмір кешетін сондай адам болса екен деген жаңағы өздерінің мына болашақ жарларының өздеріне өздерінің жүрегі қалайтын, ойлары жан тәндерімен қалайтын сондай бір жігіт болса екен деген ойменен енді бір қарағанда кездесті, енді көрді телевизордан. Сонан кейін сондай образды біз өзіміз әрқашанда алдымызға қойып аламыз. Өйткені мектепті оқып жүргенде, сен мектеп бітіргенде кім боласың, қандай мамандықты қалайсың дегенде де, мен мынандай артист сияқты артист болсам дейміз. Біреу айтады, мен мынандай врач сияқты врач болсам деп жатады мысалы үшін. Ол тек қана қыздардың өзінің алдарына қойған сондай мақсаты. Енді неге ол сол дәрігер сияқты дәрігер болам деген кезде оның суретін жинап, болмаса соның әрбір шыққан бағдарламасын жазып алып қарап отырмайды таңнан кешке. Ал бұл жерде фанат болса қарайды, фанат болмаса ол қарамайды. Өйткені мысалы үшін ал фанаттың бір жағынан алып қарасақ психология тұрғысынан неге? Мысалы үшін ал психологияда былай айтады. Қыз бала өзінің әкесіне ұқсайтын жаңағы жігіттерді қалайды деп дұрыс айтасыз. Ол бала жаңағы болашақ жарын істегенде өзінің шешесіне ұқсайтын қыздарды қалайды деп, сондайды іздейді, сол қыздармен жақсы тіл табыса алады деп. Неге өйтіп айтамыз? Өйткені ол жаңағы мына семьяда ауызбіршілік болуы, ата ана мына бала өскеннен бастап мына өмірге деген көзқарас, дінге деген көзқарас, әлем деген не, біз деген не, семья деген не, семьяның құндылығын өзінің балаларына жеткізе алып, бере алып сондай жағдай болса, ол семьяда мысалы үшін фанат деген бола алмайды. Мен енді айтайын деп отырған жоқпын, сіздердің семья жаман солай бұлай деп. Өйткені өзіңіз білесіз, мына 90-шы жылдардан басталды бізде мына жаңағы рыночный экономика дейміз ғой, нарықтық экономикаға тап болдық, оған біз дайын болған жоқпыз. Бүткіл мына әке шешелеріміз, әсіресе мына әйел қауымы жаңағы үлкен Қытайдың ала сумкасын арқалап семьяны асырау, жаппай жұмысқа шықты. Баланы қарауға дейін де уақыт болған жоқ, мысалы үшін. Баланың тәрбиесі 12 жасқа дейін ғана жүреді. 12 жастан кейін ары қарай сіз оны тәрбиелей алмаймыз. Өйткені барлық құндылық, барлық қандай қасиет бар, соның бәрін біз бердік. Мысалы үшін фанат, фанатизм деген қандай семьяда пайда болады? Әкесі мысалы үшін семьяда үктемдік жүргізеді. Шешесі оған возражать етеді, мысалы үшін жаңағы қарсылық көрсетеді. Сондай бір агрессия болады шешесінде. Сондай жағдайларда келгенде, мысалы үшін әрбір мынандай жараспаушылық жағдайларында бала не істейді? Әсіресе мына жас өспірім кезі, подростковый период деп айтамыз орысша айтқанда, сол кезде ол бала мына семьяда не іліп алмады, оны ол сырттан іліп алады. Сырттан үліп алады да, сол өмірде ол өзіне өзі былай жасаған бір әлем, сол әлемде ол өзі өмір сүре бастайды. Енді дәп осы жерде бірге тіл табысу керек. Диляра айтып отыр мысалы, менің болашақ жарым
чонсуға ұқсау керек деп отыр. Ұқсау керек, иә. Чонсуға ұқсайтын жігіт таппаса ше, оның барлығы тек қана қара тұрсын. Ол енді бұл қыздар енді сондай айдай аузы күндей көзі бар қазақтың өте әдемі қыздары. Бұл жаңағы 14-15 жастағы қыздар болса, оған жаңағы сондай жағдай туғызуға болады, мысалы үшін енді енді сондай переживать ету керек, мысалы үшін шешелері ондай болады енді. Ал бірақ та енді бұл үлкен қыздар, бұлар өздерінің әрекеттеріне өзі әрқашанда жауап бере алады. Айтып отыр ғой, біледі. Мысалы үшін чонсуға тура мынаған ұқсамаса да, бір 30%, бір 40% мінез құлқы. Біріншіден мінез құлқы, екіншіден болмысы ұнайтын жақсы бір жігіттер келсе, сен 100% мынандай болды бұл қыздар отырып алмайды ғой. Ол қыздар оны қабылдай алады. Кішкене ер азаматқа келетін болсақ осы орайда, иә, болашақ ер азаматқа келетін болсақ, бұл жерде кішкене әділетсіздеу сияқты. Неге ер азамат чонсуға ұқсау керек? Ол одан да артық шығар мүмкін. Ол мүлдем басқа ер азамат шығар, сізге тағайындалған ер азамат. Неге ол чонсуға ұқсау керек? Мен үшін осы ол енді ұқсау керек деген деп айта тұрғаны, ол бүгінгі таңда, мына бүгінгі күнге дейін соған бір 20-30% ұқсайтын ер азаматтар кездесе алмай жатыр. Сағдат ханым, қалай ойлайсыз? Кездессе ол әрине. Мүлдем басқа ер азаматқа ғашық болып қалуы, сол чонсудан бас тарту әлде мүмкін ғой? Мүмкін, әлде мүмкін. Әлде мүмкін. Жалпы фанат болып жүретін біреуді жаңағы көзіне елестетіп, соған енді еліктеп жүретін демей ақ қояйын, соны мақсат тұтатын, иә, аруларымызға ер азамат қалай өзін ұстау керек? Ғашық қылып алу үшін. Біріншіден ғашық болу үшін, мүлдем көңілінің райын бәрін аударып алу үшін өзіне. Бірден мысал үшін мен қазіргі өзімнің былай бақылауым бойынша, қазіргі бізде жас жігіттер не істейді? Остановкада тұрсаң, көшеде келе жатсаң, көресің, қайбір жігіттер қыздардың иығына қолдарын былай салып алады да тұрады. Темекісі аузында түкіріп, мына сөйтіп тұрады. Мысалы үшін енді қыздар мүмкіндік беріп тұрған шығар солай істеуге. Әрине, қыздар мүмкіндік береді. Мүмкіндік бермесе, ол жігіт өзінің жігіттігін көрсеткісі келеді, оныменен бір өгей, бір қатты бір сөз айтып кетіп қалады мысалы үшін. Сондықтан да бұл біздің қыздарымыздың еліктеуі, бір жағына мен ойлаймын, біздің жігіттеріміз осындай болса екен, бізге сыйлаушылық көрсетсе екен, бізді сыйласа, бізді қыз деп сыйласа, бізге жаңағы бізді жетелесе, қолдаса деген сияқты сондай. Сол тұрғыдан алып қарағанда, әрине, енді маңайында бүгін ортасында ондай жігіттерді кездестіре алмағандықтан да, сондықтан мына ой қиял ретінде осындай шетелдің артистеріне қарап жаңағы өмір сүреді. Енді тағы қыздар айтып жатыр ғой, біз дейді оны басқа өмірін, мына енді кинодан басқа өмір қандай екен, оны да қарадық дейді. Егер де шыныменен фанат болып кетсе, бұл қыздар оны қарамайды. Өйткені қандай оймен қарады? Мүмкін кино, мүмкін мына басқа өмірде ол басқаша өмір сүретін шығар мүмкін. Мүмкін жаман жақтары бар шығар деген сияқты. Мысалы үшін соларды да егер де бір ан жақта бір жаман жақтарын көріп қойса, жазылса, әрине оған деген көзқарасы, сүйіспеншілігі жаңағы кішкене түсіп қалады. Шынымды айтайын сізге, ұнатқан адам ешқандай кемшіліктерін көрмейді ол. Қай жерден көрініп тұрса да, бағдарламадан, фильмнен, басқа жерден көрсе де, ұнатқан адамыңның кемшіліктері көрінбейді. Солай ғой. Кемшіністер мүлдем жоқ, ол мінсіз. Иә? Неге жоқ, көреді. Неге? Көріп, оны түсініп, оны қабылдай алсаң. Түсініп қарайсыңдар. Болады деп ойлаймын мен, әрине, неге? Өйткені қыздарда біледі ғой, кемшіліксіз адам болмайды. Болмайды. Кемшіліктері бар. Сондықтан да жаңағы 20-30% деп отырғаным, қазақтың жігіттерін сондай жақсы кездестірсе мысалы үшін, иә, әрине оның бір кемшіліктеріне де көздерін жамып қарай салады. Қазақтың жігітін кездестіру үшін мүмкін өзін ашу керек шығар кездесуге. Кездесуге ашу керек, кездесуге қыздар дайын. Егер де бұл қыздар сонау Кореяға барып, ана жігітпен кездесуге дайын тұрса, неге мына көз алдында, маңайында жүрген жігіттермен кездесуге дайын емес? Қыздар дайын, тек қана жігіттер дайын емес шығар мүмкін. Мен енді Диляра мен Айданың арманын орындай алмаймыз деген ойдамын. Сіздердің армандарыңыздың орындалуын шын жүректен тілектеспіз. Қойған мақсаттарыңызға, діттеген жолдарыңызға жетіңіздер, міндетті түрде барыңыздар Кореяға, көріңіздер. Бірақ та менің тілерім сол жақтан келгеннен кейін жақсы қазақтың жігітін кездестіріп, сонымен отбасын құрсаңыздар екен деймін. Ал Гүлшырайдың жағдайы мүлдем басқа. Гүлшырайдың бүгін арманын орындаймыз. Медет Көжекбаев сіз үшін міндетті түрде біздің студиямызға келіп отыр. Құралахан емес, Медет, өзіңізді күтіп отырмыз, келе қойыңыз. Осыны айтып жатқан кезде сіз баспалдақтан түсуіңіз керек еді. Түсе беріңіз. Қош келдіңіз студиямызға. Гүлшырай, құттықтаймын сізді арманыңыз орындалуымен. Медет түрлете қойыңыз.
Міне, Гүлшірай, сіз жаңа ғана мен сұрақ қойған болатынмын сізге, е? Медет туралы не білесіз? Медет сіздің алдыңызды Нұржан Төлендиев орап кетіпті. Нұржан Төлендиевтің суреттері бар альбомда, сіздің әзірге суреттеріңіз жоқ, бірақ альбом жасалады міндетті түрде, е? Гүлшірай, солай ба? Құдай қаласа, альбом жасалады және әзірге біраз көбірек мәлімет біле бермейтін сияқты. Гүлшірай, Гүлшірай қоя қойсын сұрақтарын, ал сіз жауап бере қойыңыз. Е? Қойыңыз. Сондай мүмкіндік туып отырған кезде енді жіберіп алмаңыз, Гүлшірай, ал. Арай тобының соңғы жаңалықтарына, мысалы, мен сіздердің жалпы шығармашылықтарыңызға қызығам, негізі өнер жолдарыңызға қызығамын, сондықтан шығармашылықтарыңызда соңғы жаңалықтарға. Енді шығармашылықта соңғы жаңалықтарымыз жаңа бейнебаяндар, дуэттер Ақылбек Жеменемен, Абай Бегей, сол кісілермен дуэт. Енді соңғы клиптарымызды көрген шығарсыз деп ойлаймын. Ақ-қорай. А, я көрдім. Мұңайма деген. Көрдім, көрдім. Сол соңғы жаңалықтарымыз алдағы уақытта бұйырса клиптер, әндер. Көбінесе мен Медет ағаның Инстаграм желісіндегі парақшасынан мәліметтерді алып отырамын. Қайда жүр, қайда тұр. Енді қызық қой, жұлдыз өнер адам болғандықтан мәліметтер сол жақтан, бірақ жеткіліксіз болып жатады. Кейбір мәліметтер аэропортта барады, қайда бара жатыр екен деп ойланасың кейде. Қайда бара жатырсыз, кіммен, кіммен бара жатырсыз, бүгін басыңыз бос па? Сол жағдайдың барлық қыздарды қызықтырады. Айтыңыз. Аэропортқа барғаннан кейін кім барғасыз? Концертке барасың, Шөмкаға. Кіммен барасыз? Қасымда Рысбекпен барам, басқа кіммен барам? Рысбектің енді отбасы бар. Сіздің қасыңызда аруыңыз бар ма сүйікті? Біз бойдақпыз әлі. Бірақ жүрегіңізді жаулаған ару бар ма? Әлі жоқ. Жоқ, е? Ал сіздің жүрегіңізді жаулайтын ару қандай болу керек? Қарапайым, иманды. Енді сен ғашық болсаң. Мен дәл осы жауапты күтіп едім сізден. Мен де ойладым, сіз қарапайым иманды деп айтады деп. Бірақ осы орайда қызы ең бас. Иә. Бірақ міндетті түрде ол өнерден болу керек пе? Әлде сіздің өнеріңізге сүйіп тыңдап жүрген қыздар да болып қалуы мүмкін бе? Өнерден емес. Өнерден емес. Е, демек, сіздің өнеріңізді сүйіп тыңдайтын қыздардың әрбірі сіздің сүйікті жарыңыз болып қалуы мүмкін. Солай ғой? Енді осы орайда алға қойған мақсаттарыңызды да білгісі келіп отырған шығар, Гүлшірай. Иә, міндетті түрде. Қандай мақсаттарыңыз бар? Болашақта қандай, мысалы, жаңадан клип түсіру? Гүлшірай, қобалжымаңыз, алаңдамаңыз. Барлығы жауап береді Медет. Бүгін Медет жауап беруге тиіс. Жоқ, алда қандай фильмге түстіңіз, қателеспесем, иә? Енді фильм дегенде ол жерде. Жоқ, енді кішкентай рөл болғанның өзінде ол 13 секунд. Иә. Ол бастапқыда жақсы деп ойлаймын. Мен сіздің түскеніңіз бойынша. Менде басқа да қандай жаңалықтар бар? Клип түсіресіздер ма, жаңа клип? Басқа да. Клип бұйыртса жаңағы Ақылбек Жеменей деген бауырымызбен, ағамызбен, Абай Беге ағамызбен. Енді әнді жазып қойдық Ақылбекпен. Абай Бегемен әлі жазған жоқпыз. Жазғаннан кейін бір сәт шығып отырса. Мысалы, Гүлшірайға Нұржан ағамыз билет береді екен, сахнаның сыртына шақырады екен. Сіз Гүлшірайды тұсаукесерге шақырасыз ба? Енді мен енді танысып отырмын ғой. Әрине, бұйыртса, алла бұйыртса шақырамыз. Шақырасыз. Тұсаукесер болсын. Гүлшірай, хабарласаңыз. Бейнебаян түсірсек те міндетті түрде. Міндетті түрде. Иә, өте сымбатты қыз, өйткені міндетті түрде шақыру керек. Қазақтың әрбір қызы сымбатты. Әрине, өте дұрыс айтасыз. Иә. Енді менің білгім келіп отырған, сіздер өздеріңіздің топтарыңыздың, иә, жанкүйерлермен кездесіп отырасыздар ма? Қандай да бір араласып отырасыздар ма? Қалай сөйлесесіз? Әлде сұрақтарына жауап бермей өтіп кетесіз ба Инстаграм желісінде? Кейде бол, енді әлеуметтік желіде жазып отырады, кейде енді бос болмайсың, сөмкемен жүресің, кейде рет енді жауап бере алмай қалайсың, ренжіп отырады. Ақырындап жұбатып осылай осылай жағдай түсіндіресің ғой, енді шама келгенше жауап береміз. Жаңа фан-клубтар бар, арасында ұйымдастырып тұрады жанкүйерлерімізбен кездесіп отырасыздар. Сұрақтың барлығын жауап бересіздер ол жерде? Иә, әрине, міндетті түрде. Өте дұрыс. Олай болса, Гүлшірай, мен сізді құттықтаймын. Сіз жуырда енді тұсаукесерге барасыз, ол тұсаукесерде біз де болып қалармыз, кім білсін, амандық болса. Ал осы орайда Сағдат ханым, сізге көптен көп рахмет. Сіз біраз сұрақтың басын ашып бердіңіз. Қыздар, сіздерге де рахмет. Сіздерге де дәл осылай өздеріңізге ұнайтын өнер жұлдызымен кездесіп қоятын сұрақтарыңыздың барлығын қойып алуларыңызға тілектеспін. Бүгінге осы, дүйсенбі күні тура осы уақытта кездескенше сау саламатта болыңыздар.